Павлодар облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде Павлодар облысының денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы Ораз Мұқашевқа қатысты кезекті қаулы қаралды. Отырыста облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасы Павлодар облысының денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы Ораз Мұқашевқа қатысты сот қаулысы өзгеріссіз қалды. Ораз Мұқашевтің адвокаттары айыпталушыны денсаулығына байланысты үй қамаққа жіберуді сұраған болатын. Бірақ сот алқасының төрағасы Мұратқали Әкетай бұл шешімді өзгеріссіз қалдырды. Демек, Ораз Мұқашев өзінің жазасын колонияда өтеуді жалғастырады. Айыпталушы өз кінәсін толық мойындаған. Статьями 431, части 1, пункт 7. Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 431 бабының 1 және 7 тараулары, сондай-ақ 433, 444 баптарын басшылыққа ала отырып, сот 2019 жылдың 1 қыркүйегіндегі Павлодар қаласының нөмір 2 сотының жаңа процессуалдық келісім әзірлеу үшін айыпталушы Ораз Мұқашевқа қатысты қылмыстық істі Павлодар облыстық прокурорына қайтару жөніндегі қаулысын өзгеріссіз қалдыру жөнінде шешім қабылдады. Жарияланған қаулы 2019 жылдың 23 қазанынан заңды күшіне енеді. Қылмыстық іске қатысты сот алқасының қаулысы түпкілікті. Кассациялық тәртіпте қайта қарауға жатпайды. Осыған дейін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қатысуымен шенеунік 3 миллион теңге пара алды деген күдікпен қамауға алынған. Ораз Мұқашев тендерге түсіп отырған жеке компанияға мемлекеттік сатып алу байқауын жеңіп, осындай сыйақыға көмектеспекші болған. Айыл Мұрахымжанов, Әйгерім Бозанбаева, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.